Сосын, папа, сізден сұранайын деп едім. Ой, тағы да вечер ма? Өткендегідей кешкесең жібермейм. Апересі шы? Жоқ, вечер емес. Біз ана жұмыстағы коллективпен үш күнге тауға барайық дедік қой, походқа. Соған жібересіз ба? А, тауға ма? Енді сен үлкен жігіт болдың ғой. Үш күн емес, бір апта болса да бара бер. Шын ба? Бара берейін ондай? Шын, бара бер. Мамаңнан сұрансаң болды ғой. Е, тайлақ сосын. Ананы орнына қоя салайық. Тұрмыс кәретінде болса да тұра береді ғой. Тайлақ! Тайлақ! Жарайды ғой. Мә, жей ғой. Ек жануар, саған рахат қой. Уайым қайғының екенін білмейсің. Екеуміз достасайық енді, бүгіннен бастап. Осы үйде қалатын екеуміз қой. Бірақ олар сені алып кететін шығар, а? Жан. Мен стиралық заказ беріп қойдым. Енді кірді қолмен жумайсың. Жуып қойдыңыз бәрін. Онда отмена бере салайын барып. Ей, жоқ, тоқта, берме. Келе берсін. Жынысың ба сен? Мамаға поход туралы айттың ба? Охо, мынауға жерің кеде. Мінекей, Майра, істер алқың. Жа, қойшы оны. Сен әна, тайлақ пен айшылу дестін ба? Иә, сұранған мен әна. Не, жібердім ба? Жібердім. Жібердім? Сен не айтып отқаныңды білесің ба? Ә, жома тайлақ деген әлі... Ә, Майра, тайлақ баяғы бал емес. Ер жетті ғой сен әлі кішкентай көресің. Не істесе де өзі білсін. Оның әйелі бар. Бостандыққа шығып, тазаға жұтқысы келер. Сен де ұстама жібер. Мен душқа түсем. Сен не істейсің? Мен түспеймін. Бұл жағдайға жомарттың уайымсыз қарағаны мені таң қалдырып тұр. Менің түсінгенім бұл үйде мені ешкім түсінбейді. Мен ешкімге керек емеспін. Ой, бұл мен сен сериалыңды ұмыт кеттім ғой, рекламасы біткен шығар. Сериалда, рекламада бір. Мұғалімің өз нұрақ жар. Бұрамайсың, сотталып кетесің. Ал мұхана, бидеш, бұрамай. Отыра беріңіздер, өз маша салыңдар. Мұнда қойыңыз. Орнату қажет емес пе? Жоқ, өзіміз орнату аламыз. Не үшін келдің мен онда? Өйбе? Майра? О, Майра, айшыл отыстар сындыр болды. Ой, тұрыштық ба? Майра? Майра, мен 100 000 галстук сатып алдым. Не? Ух, қарадың ғой, айтуыр. Не болды, ауырып отырған жоқсың ба? Саған бәрібір емес пе? Кім айтты? Неге бәрібір маған? Мам, мам, жүріңізші біресе көрсеміз. Жүріңіз кеттік. Жүр көрейік, не болды екен ол? Охо! Та-дан! Мама, бұл сізге. Я-я, бұл сізге. Бірден айтып қойын, өзім жинап жүрген ақша қалдым.
Мама, сіз ойлағандай қымбатқа шыққан жоқ. Оныс мен кішкентай балақ сатып алды. Сонда не машинаны мен бала шағамнан артық деп ойлайм екен? Ай, бұл үйде мен түсінетін адам жоқ. Жоқ, Сералкының бұл жерде қатысы жоқ. Мүмкін папа сіз бірдеңе деп қойыңыз. Мен ба? Жоқ, мен ештеңе бүлдірген жоқпын. Сен ше? Жоқ та, мен тамақ істеген жоқпын, ұрсыз істейтіндей. Бұлай болу мүмкін емес. Барып сұрау керек не болған. Кеттік. Сен басташ. Шынсың ба, басаса өзің? Енді сен әйелсің ғой, басташ. Я, әйелмін. Сондықтан сен баста. Жетеді! Не айта алмай тұрсыңдар? Мама, біз Айсұлу екеуміз. Жаба аузыңды! Мен сені 9 ай 10 күн көтердім, мына алақаныменен тірнектеп өсірдім. Өзім жемегенді алдыңа қойдым. Соның бәрін ұмытып, несі бізді тастап кетейін деп тұрсың ба? Сол ма біздің айтқан рахметің? Мама, біз тайлық екеуміз негізі. Жетеді, саған ешкім сөз берген жоқ. Не? Қолыңмен бір рет кір жүрдегенде отың жарылып кетті ма? Сол үшін үйден кету керек пе? Майра, сен не айтып тұрсың? Кім қайда кетіп келе жатыр? Жомарт, сен мен не жынды көріп тұрсың ба? Бұлар деген бізді тастап кетейін деп тұр үйден. Ой, мама, сізді ешкім тастап кетейін деп жатқан жоқ. Біз тек үш күнге коллективпен тауға сұранайық деп едік. Ақымақ емеспіз ғой, сіз тастап кететін. Соны айтам, мама. Сен кімді ақымақ қылып тұрсың? Мен өз құлағыммен естідім ғой, сен шешеңмен сөйлесіп жатқанды. Мам, сіз дұрыс түсінбегенсіз ғой. Мен сізден сұрану үшін мамадан ақыл кеңес сұраған болатынмын. Не дегенмен үйде үш күн болмаймыз ғой. Сонда сендер бөлек шықпайсыңдар ма? Ой, ақымақ басым, мен деген құдай жаным, келіш, келіш. Уайымдап. Жаным. Жаным ау. Жүрегім орнына түсті менде. Мам, біз барып келейік. Бара беріңдер. Қайтып келсеңдер болды. Барыңдар. Дайындалайық. Мен жатырмын жинай. Иә, ана. Той, жандарым. Жүре, аппақ болған қара шалба шай ішейікші. Өлдім ғой мен кетіп қалады екен деп балдарды. Ох.